Грекияда туризм қайта жанданды. Қазір бұл ел осы саладан түсетін табыстық рекордты көрсеткішін жаңартуға жақын. Былтыр Грекияда коронавирус пандемиясының салдарынан қонақ үйлер мен мейрамхана иелерінің көбі күйрей жаздаған еді. Биыл да сондай қауіп болды. Себебі тауар бағасы қымбаттап кетті. Бірақ соған қарамастан елге саяхатшылар көптеп келіп, туризм саласы біршама қарқын алған. Грекия банкі келтірген мәліметке сәйкес, жыл басынан бері елге 19 миллион адам келген. Бұл өткен жылғы дәл осы кезеңмен салыстырғанда 120%-ға көп. Айта кетейік, туризм саласы Грекияның жалпы ішкі өнімінің 1/5-ін құрайды.